Мәжіліс депутаттары уақыт белдеуін кері қайтаруды талап етуде, тіпті бұрынғы уақыт белдеуін қайтару жөніндегі петицияға халықтың басым көпшілігі қол қойған. Дегенмен сұраныс қолдау таппадан, бірақ халық тарапынан әлі де өтініштер толастар емес. Уақыт белдеуін кері қайтару тағы қаралама, сағат тілін жылжыту қаншалықты тиімді, оның денсаулыққа тигізер әсері қандай, толығырақ әріптесім тарқатсын. Мамандардың айтуынша уақыт ауысқаннан кейін қазақстандықтардың ұйқы сапасы жақсаруы тиіс. Себебі биологиялық сағат ұйқы режимі мен сергек болуға әсер етеді. Бұл өзгеріс десинхроноздың болуына жол бермейді. Десинхроноз биологиялық ырғақтың бұзылуы. Оған шаршау, депрессия, ұйқысыздық, әртүрлі жүрек қан тамыр аурулары себеп болуы мүмкін. 2024 жылдың март айынан бастап сағат ауысты ғой. Сол ауысқан сағат белдеуі көпшілікті адамдардың денсаулығына өте пайдалы деп есептеймін, өйткені адамның ұйқысы қанып тұрады. Медицина жағынан алған кезде ұйқысы қанған адам, азында уақытылы шай тамағын ішкен адам дені сау болады. Күні бойы сергек жүреді, ешқандай ашуланшақ болмайды, және де жаңа сахар, холестерин көтерілуі де төмендейді деп есептеймін. Уақыт, мысалы, бұрынғы қалпына қайтадан келетін болса, сағат 9-10-дарда әлі жарық. Азында ерте тұрған адам, қазіргі сағат белдеуімен, кешкісін сол өзі 10-11-де ұйықтайды. 8 сағаттық полный ұйқы болады. Үлкен адам болсын, жас адам, жас болдасын, кіші балдар болса да, барлықтарына солай әсер етеді. 20-шы ғасырдың басында Қазақстан аймақтары 4 уақыт белдеуінде өмір сүрген, ал 2 сағат белдеуіне 2000-шы жылы көшті. Еске сала кетейік, 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен 12 облыста уақыт 1 сағатқа артқа жылжыды. Елімізде уақыт өзгергеннен кейін 5-ші сағат белдеуі қолданыста. Қазіргі кезде уақыт белдеуінің өзгеруіне байланысты балалардың мысалға түстен кейінгі оқитын балаларға өте көп зиян тигізіп жатыр деп ойлаймын. Себебі қазір сабақ 2-де басталса, ол кешке 7-де бітуі мүмкін. Бәрібір де балаға әсер етеді, кешке ол өте қауіпті деп ойлаймын. Елімізде орын алған бұл өзгеріске қарсы шыққандар да баршылық. Бұрынғы уақыт белдеуін қайтару жөніндегі петиция 50,000 қол жинады. Алайда бірыңғай уақыт белдеуін жою жөніндегі өтінішті сауда және интеграция министрлігі қабылдамады. Министрлік өкілдері өтініш беруші мен жұмыс тобы мүшелерінің аргументін дәйексіз деп тапты. Бәлкім біреуге тиімді, бәлкім біреуге тиімді. Сіз, бірақ мен үшін осы дәл қазіргі жаз кез болсын, күз кез болсын, кеш ерте батып жатыр да. Сол бір ыңғайсыздық тудырады мен ойымша. Сөзің шыны керек, ұйқы көп қанатын болды. Ешқандай өзгеріс жоқ. Барлығы бұрынғыдай, уақытым барлығына жетіп жатыр. Мені уақыт белбеуінің ауысқаны алаңдатпайды. Себебі Қытайда да солай ауыстырылған, барлығы 1 сағатқа. Негізінде барлық бір елде 1 сағат болғаны тиімді деп ойлаймын. Әлия Құралбек, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.